Мұғалімдер, сіздерді мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Енді орындарыңыздан тұрып, менің артымнан қайталауларыңызды сұраймын. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ал енді келесі жаттығу. Қолымызды белімізге қойып, басымызды оңға, солға иеміз. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Жарайсыңдар, жаттығу аяқталды. Көзімізбен оңға, солға қараймыз. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Тамаша. Енді жыпылықтатамыз да, көзімізбен үстіге, астыға қараймыз. Үстіге, астыға, үстіге, астыға, үстіге, астыға, үстіге, астыға. Көзімізді жыпылықтатамыз да, қатты жұмамыз. Керемет. Ал енді көзімізді ашамыз. Қандай сүйкімді балапандар. Енді көздеріңді қатты жұмып, аша қойыңдар. Мен сияқты көңілді билейміз. Мен сіздерге қатты ризамын. Ал енді орындарыңызға отыра берулеріңізге болады.